Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид. Көп тілегі орындалар күн жақыны. Шамалған станциясында жаяу жүргіншілер үшін аспалы көпір құрылысы қызу. Нысаны шілденің соңында қолданысқа берілуі тиіс. Құрылыс жұмыстарына ел бюджетінен 500 миллиондай теңге қаражат бөлініпті. Еске салайық, өткен жылы 15 қыркүйек күні аталған станцияға бет алған пойыз өткелде тұрған автобуспен соқтығысқан еді. Салдарынан қоғамдық көлік жүргізушісі оқиға орнында қайтыс болды. Қайғылы оқиғадан кейін станция маңында темір жол үстінен жаяу жүргіншілер көпірін салу туралы шешім қабылданды. Айта кетейік, бұл станциядан күнделікті 100-ге жуық пойыз, ал өткелінен 25 мыңға жуық көлік өтеді. Сондықтан 9 жолдың торабынан жаяу жүргіншілер үшін аспалы көпір салу жергілікті халық көптен көтерген мәселе болатын. Ал жаңағы айналмалы жол өзі 6 шақырымнан астам. Автомобильдік айналмалы жол қаз құрылысы толыққанды жүруде. Оны жолдарды басқару комитеті қолдау көрсетіп салынуда. Біздің Қарасай ауданынан 5 шақырымдай өтеді. Қазір жер алу жаңағы құрылыс жұмыстары толыққанды жүргізіліп жатыр. Оның да құрылысына республикалық бюджеттен қаржы қарастырылған. Енді мерзім аяқталу мерзімі биылғы жылдың аяғына деп күтілуде. Қапшағайда жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жұмыс қарқынды. Негізгі 19 жоба бар. Оны іске асыруға бюджеттен 1 миллиард 740 миллион теңге бөлінген. Мемлекеттік бағдарлама аясында бұл қаржыға әлеуметтік нысандар мен жол және қазандықтар жасалып жатыр. Бағдарлама аясында жүзеге асырылып жатқан бірқатар нысандарды Нұр Отан партиясы облыстық филиал төрағасының бірінші орынбасары аралап жұмыс барысымен танысты. Жанболат Жүргенбаев мердігер компания өкілдеріне жұмыс кесте мен атқарылып жатқан жұмыстар сапасы бойынша бірқатар тапсырмалар берді. Жалпы жөндеу жұмыстары маусым айының басында басталған. 84 адам жұмыс деп жатыр. Оның 12-сі жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша алыныпты. Негізі облыс бойынша өздеріңіз білесіздер, бізде 109 миллиардтан астам қаражат бөлініп, 970 нысан бүкіл облыс бойынша осы жұмыспен қамту бағдарламасы арқылы жасалынып жатыр. Соның ішінде мына Қапшағай қаласында 1 миллиард 780 миллион теңге 18 нысан жасалынып жатыр. Солардың ішіндегі жаңағы мектептің күрделі жұмыстары, мынау абаттандыру жұмыстары, орталық жылу жаңағы жүйесінің газдандыру сияқты мәселелерін қарап жұмыстардың жүріп жатқанын көріп жатырмыз. Барлық нысандар өз уақытысымен белгіленген жаңағы келісім шартқа сәйкес бітеді деген үміттеміз. Алматы облысында егістік алқаптарын шегірткеден қорғау жұмыстары жалғасып жатыр. Зиянкестер табылған 70% өңір аумағы арнайы құралдармен өңделді. Жалпы 126 мың гектардан астам алаңға химиялық өңдеу жұмыстары жүргізіледі деп жоспарланған. Облыс аумағында ең көп таралған шегірткелердің түрі азиялық, итальяндық және үйірлілер. Итальяндық прустың қаптауы барлық аудандарда кездеседі. Ал азиялық көбіне Балқаш, Алакөл, су айдындарында топтасқан. Ағымдағы жылы жоспарланған химиялық өңдеу жұмысының 45 мың гектардан астамы осы Балқаш аймағына тиесілі. Енді облыс әкімінің өкімімен қаңтар айында жұмыс комиссиясы құрылған, арнайы осы шегірткемен күрес жөніндегі. Сол жұмыс комиссиясы қазіргі таңда жұмысын атқарып отыр. Шегірткелермен күреске авиация тартылған. Авиасела жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің 6 ұшағы, сонымен қатар 8 жер шашыратқышы жұмылдырылды. Техника арнайы заманауи бүріккіш құралдармен толық жабдықталған және оны білікті мамандар басқарады. 2001 года 2001 жылдан бастап біз әуе химиялық шараларды атқарумен айналысамыз. Жұмыстың басым бөлігі Алматы облысына тиесілі. Жыл сайын 9 ұшаққа дейін қызмет етеді. Яғни ультра жеңіл авиация, цикада сияқты жеңіл әуе кемелері, ТМД сынды авиация өкілдері және ұшақтар бар. Балқаш ауданында 3 миллион 700 мың гектар бар. 15 сельский округ. Сол 15 сельский округтің ішінде қазір 8-9 сельский округта осы химия обработка жүріп жатыр азиатқа шегіртке. Біздің мақсатымыз самое главное азиатқа шегірткен қанатына тұрғызбау керек, ұшырмау керек. Соған жұмыс істеп жатырмыз, соған контроль жасап. Бүгінде қазір
20 күнде жұмыс істеп жатыр, сол биологический эффективность тексергенде эффект өте жақсы. Сонымен қатар облыста өсімдіктер карантиніне химиялық өңдеу жұмыстары да белсенді жүргізіліп жатыр. Дәлірек айтсақ, Ақсу, Балқаш және Ұйғыр аудандарында қазіргі таңда жоспарланған 609 гектар алқап республикалық бюджет есебінен өңделді. Амина Құдайберген, Аделя Жаркенова, Ерболат Антелов, Жетсу арнасы. Өтіріктің құйрығы бір тұтам. Жетсулық полицейлер өздерін өрт сөндіру қызметінің инспекторларымыз деп таныстырып, оңай олжа тауып жүрген екі алаяқты ұстады. Олар негізінен азық-түлік дүкендеріне барып, түрлі сылтау желеумен қожайындарын үлкен айыппұлмен қорқытқан. Проблеманы тез шешуге болатынын аңғартып, ақша бопсалаған. Алаяқтарға алданғандар аз емес. Қала маңында он шақты сауда нүктесінен біршама ақша алып үлгеріпті. Өтірік өрге бастырмай. Ескелді аудандағы кезекті дүкенге кіргендерінде кәсіпкер қызметкерлердің қызметтік куәліктерінің жалған екеніне көзі түсіп шалып қалыпты. Полицияға хабарласып, оларды ұстауға көмектесті. Короткое время задержали в городе Алмате. Біз аз уақыттың ішінде Алматы қаласынан Қаратал ауданы, Үштөбе қаласы тұрғыны мен Тараз қаласының азаматшасын ұстадық. Олар пәтер жалдап тұрып келген. Аталған факты бойынша қылмыстық кодекстің 190-шы бабы 3-ші тармағы бойынша іс қозғалды. Қазір олар уақытша қамау изоляторында отыр. Енді елдегі эпидемиологиялық жағдайды бір шолып шықсақ, соңғы тәулікте індет құрығына тағы 1109 адам түсті. Бұл көрсеткіштер өткен тәулікте анықталды. Әсіресе Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қаласында инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 50 мыңға жуық. Оның 17 мыңға жуығы дертті жеңіп шықса, 264-і көз жұмды. Енді шартарапты шолайық. Бүгінде әлемде 11 миллион адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 525 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 6 миллион 200 мың науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Германияда жұмысы тоқтап тоқырауға ұшыраған кәсіпкерлер ереуілге шықты. 2000-ға тарта азамат ел астанасы Берлин көшелерін басып алған. Олар мемлекеттің түкпір-түкпірінен жиылыпты. Ереуілшілер жүк көліктеріне ойын-сауыққа арналған дүңгіршектері әткеншек тағы да басқа құрылғыларын тиеп алып, қала көшелерін жүріп өтті. Осылайша шерушілер жергілікті биліктің назарын аударып, кәсіпкерін қайта жалғастыруды талап етуде. Айта кетейік, Германияда коронавирусқа байланысты көктем айынан бері түрлі аттракцион, жәрмеңкелер жұмысы тоқтап тұр. Үкімет ойын сауық саласымен айналысатын 5000-нан астам компания шығынға ұшырайды деп болжап отыр. Париждегі әйгілі Лувр мұражайының жұмысы қайта жанданды. Ол пандемияға байланысты көктемде жабылып қалған болатын. Салдарынан орталық 40 миллион евро шығынға ұшыраған. Араға 4 ай салып мұражай келушілерге есігін қайта ашты. Десе де шектеулер бар. Туристер мекеменің 70%-ын ғана тамашалай алады. Бұдан бөлек санитарлық талаптар қойылған. Қазірде Луврға келушілердің қарасы қалың. Дегенмен басшылық олардың саны өткен жылмен салыстырғанда едәуір аз болады деп отыр. Айта кетейік, 2019 жылы Луврға 9,5 миллионнан аса адам келген екен. Жапонияда толасы жауған жауын соңы су тасқынына ұласты. Салдарынан 50-ге тарта адам көз жұмған. Тағы 11 тұрғын істісі жоғалғандар қатарында. Табиғи апат электр сымдарын үзіп, Кюсу аралында 9,5 мыңға жуық үй жарықсыз қалды. Тасқын кесірі егін шаруашылығына да тиіп отыр. Аралда 1000 гектар алқапты су шайып кеткен. Апатқа төтеншеліктерден бөлек 10 мыңға тарта әскери жұмылдырылды. Синоптиктердің болжамы көңіл көншітпейді. Олар елдегі жаңбырлау арайы алдағы уақытта жалғасатынын айтады. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетсу арнасы. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Сөздеріңізбен сағат 20:30-да қайта қауышамыз.